Мен осыған сенемін. Сендім, артыңнан ердім. Менің досым осылай болу керек еді. Бұл мәселені де шешудің уақыты келер. Енді бәріңді көтеріп ұшалам. Басымызды түгел қостық. Ендігі бағытымыз теңіз. Енді тек мөрді алып шықсақ болды. Бірақ қалай алып шығамыз? Мен теңізді сарқып жұта алмаймын. Желаяқ шапшаң жүгіре алмайды. Ал желмая тек ұшуды біледі. Асан анау нәрсемен сырғанауды ғана біледі. Бара көрерміз. Ең бастасы өзіңе сен. Менде кітап бар екенін ұмытып қалма. Өте күрделі тапсырма. Қазір сөз беріп, кейін орындай алмасаң, я болмаса айнып қалсаң, әке шешеңді енді көрмейсің. Шынымен, теңізге жеткен соң, мөрді қалай алып шықпақпыз? Тіпті ешқандай жоспарда жоқ. Егер мөрді алып шығалсам, әке шешемді қайта көре алам ба? Жетпей жатыр. Жаңбыр тым қатты. Жерге қонсақ болмай ма? Ең дұрысы, бұлттың үстіне шығып алайық. Қолыңды берме, құтқарма. Мөрдің суға кеткені осының кесірі емес пе? Не болса бар? Қолыңды берме. Желаяқ, қолыңды берсеңші. Құтқарма. Желаяқ, қолыңды бер. Жарайсың, желмая. Өй, ақырын. Мұна жерден құласаң түгін қалмайды. Батырлығың бір дауылдан аспай қалды ма, Күлеке? Көрмеппін. Бұның дәшінде найзағай ойнап жатқан жоқ па екен? Қоюлығы болмаса, қорқатын ештеңесі жоқ секілді. Түк көрінбейді. Желмая, ақырын төмендей берейік. Бұл тастында бір сыр бар секілді. Бара көрейік. Көк аспан ақ қара сулар арман мекен.
жолдар мен қырандар салған самға бөтем бар мен жоқ арасындағы әлсіз сәуле оятқан жарық шуақты таңға